Түркістан музыкалық драма театрында ақын драматург Оңайгүл Тұржанның қаламқас пьесасы сахналанды. Премьераны тамашалауға автордан бөлек батыс өңірінен арнайы делегация келіп бағасын берді. Сонымен қатар жергілікті зиялы қауым өкілдері де қатысты. Қазақ қызының батырлығы мен батылдығы жайлы туындыны тілшіміз Айдос Игіліковте көріп келді. Басты кейіпкер 18-ші ғасырда өмір сүрген қазақтың батыр қызы Қаламқас Еселбай қызы. Премьера соңында театр директоры Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әлімхан Мырзахан қойылым туралы кеңінен баяндап келген көрерменге алғысын білдірді. Сондай-ақ қазіргі таңда қызу талқыға түскен киік аулау мәселесі де қамтылғанын атап өтті. Негізгі идея былай ғой. Осы Түркістан облысы болама, олама шығыс Қазақстан ба, батыс Қазақстан ба, бірақ қазақтың кең даласының әр бұрышында осындай ерліктер болған. Біз тек бұрынғы осыған дейінгі тарихшыларымыз тауып берген тұлғаларды білеміз, мысалы Бөрте, одан да басқа көп Бопай бар. Ал біз өзіміз тағы кімдерді таба аламыз? Қазақ деген осындай жерді қорғап тұру үшін ол жаңғыз деп бір-екі адаммен ғана біткен жоқ қой. Ол әрбір үшін қорғаған батырлар бар, белгілі де белгісіз батырлар бар. Спектакль кейіпкерін толығымен Түркістан музыкалық драма театрының актерлері мен балет әртістері ойнады. Спектакльдегі Қаламқас жаугершілік жылдар ер азаматтардың орнын жоқтатпай, жұртына жау тигенде ауылдағы қыздарды өзі бастап, шайқасып батырлығымен көзге түседі. Аштықта ауыл аймақты киік аулап асырап аман алып қалады. Сонымен қатар қойылымда балет труппасының үлесі зор. Шығуына шамамен бір ай болды, бір айға жетер жетпес. Мен үшін қиындығы шыны керек батыл қызды көрсету. Міне осы нәрсе жағынан қиын болып жатыр. А қалғаны спектакльде өздеріңіз көріп жатасыздар. Балет әртістері бар бізде. Және де көптеген әдемі анимациялар, осында кереметтей декорациялар бар. Осымен біздің театрдың сұлулығын көрсетеді. Айта кетей, Қаламқас пластикалық драмалық спектаклін қоюға көптеген тәжірибелі мамандар атсалысты. Идея авторы Түркістан музыкалық драма театрының негізін қалаушы Айнұр Көппасарова, көркемдік жетекші Шынар Омарова, композиторы болса жас композитор Хамид Шанғалиев. Премьера әлі де жалғасады. Айдос Игіліков, Талғат Елеубеков, Түркістан 24.